109 ситуациялық орталығынан көмек сұрайтындардың қатары артқан өткен жылдың өзінде орталық қызметкерлері 150 мыңнан астам арыз шағымды қабылдап оның 92 екі пайызына жауап қайтарған арасында саламамандарының көмегіне жүгінгендері де бар екен ал биыл жыл басынан бері 70 мыңға жоқ арыз түскен орталыққа бір күннің өзінде 2 мыңнан бес дейін қоңырау шалынып тіркеледі екен қала тұрғындарының қоғамдық көлікке қатысты арызы толастамай тұр сондай ақ сапалы жарық пен жолдың мәселесі де мегаполис халқын жиі мазалауда оның басым бөлігіне сала мамандары жауап қайтарған дегенмен кезегін күткен мәселе де жоқ емес күнделікті бізге екі мыңнан ең көбі бес мың алты мыңға дейін арыз шағым келп түседі яғни бұл жерде мәселелер бір күнде шешілетін мәселелер бар бір аптаға жететін мәселелер бар и жылдық мәселе янді бір күндік айтайын деп жатқанымыз мысалы мына жарық мәселелері қоқысты тазалау мәселесі бойынша ал енді апталық мәселелер мынау ауладағы сеттер өшеді ғой арнайы бұның авариялық не арнайы біздің бригадалар жұмыс істеуі яғни су тасқындарын яғни суды сору мәселелері бойынша одан кейін мына аялдамаларды жөндеу деген сияқтылар бір аптаның ішінде мәселелер ал бір жылға созылатын мәселе бұл бізге көбінесе тұрғындар бізге жол салып беріңдер аялдамалар жаңа аялдама қойып беріңдер жаңа маршруттар қойыңдар деген сияқты мәселелер ол бір жылға яғни ол жоспарға енгізгеннен ең кейін келесі жылдың қаржыларына байланысты Ә, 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 іске асырылатын мәселелер ситуациялық орталыққа хабарласып көмек сұрайтындардың қатарында еңбек қатынастарын реттеп беруді сұранатындары көп көрінеді сондай ақ психологтың жәрдеміне жүгініп үй алу жұмысқа тұру жолдары бойынша кеңес алатындары да бар екен өткен жылы дәл осындай шағыммен қоңырау шалған үш мыңнан астам адамға кеңес берген орталық қызметкерлері жағдайды бақылауда ұстайтындарын айтады алпыстан астам маман бар яғни бізде өзі жаңа айтып өткендей жиырма төртте жеті бағыт бойынша жұмыс жасаймыз екі ауысымда күндізгі және түнгі ауысымда енді ал әрине біз миллиондық қалаға біз өте аз өйткені үлгере алмайды күніне түсетін мысалы екі мың үш мың арыз шағым біз қабылдағанымыз тұрғындармен сөйлесіп небір тұрғындар бар мәселе біздің негізгі нормативке сай біз үш минут сөйлесуіміз керек өзіңіз білесіздер бірақ тұрғындардың мәселені жеткізуіне байланысты қ тоқтай тұр тоқтай тұр деп мысалы 10 минут жарты сағат сөйлесетіндер бар яғни yani, оның біздің ответін беретініміз бар соған байланысты бізде кезекте тұрып қалатын тағы да бес он мыңнан астам звонок тыңдаусыз қалады яғни yani, өйткені үл, үлгере алмаймыз қазір ұсыныс жасап жатырмыз тағы да мамандарды көбейту мәселесі бойынша 109 орталығында 90-нан астам қызмет түрі көрсетіледі бұл ретте бірігіп жұмыс жасайтын мекемелердің саны артқан ал өз жұмысына жүрдім бардым қарап салғырттық тантқан азаматтарды аппарат отырысында ашық айтатын жеткізген орталық басшысы алдағы уақытта қызметкерлер санын көбейтуді жоспарлап отыр екен гүлнар асқарқызы әли мәлік ғыза, жаңалықтар